Өңірдегі автокөлік жолдарының қысқа дайындығы тексерілді. Қолайсыз ауа райында тораптар үшін 22 техника жұмылдырылмақ. Облыс әкімдігінде өткен жиында бұдан өзге күн тәртібінде тұрған көпқабатты үйлердегі жедел сатының жай-күйі, сондай-ақ 2020 жылғы шомылу маусымындағы атқарылған жұмыстар қорытындыланды. Толығырақ Зейін Ерғали әңгімелеп берсін. Қыр астында қыс, демек қарбалас маусым басталды. Осы ретте жауаптылар өңірдегі республикалық және облыстық маңызы бар жолдарға қажетті техникалардың жай-күйін жіті зерделеді. Бүгінде торапты күтіп ұстау мақсатында конкурс өткізіліп, мердігер мекеме анықталған. Құрманғаз ауданындағы облыстық маңызы бар жолдарды бұл 330 шақырымды құрайды. Күтіп ұстау жұмыстарына Құрманғаз жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісімшарт жасақталып, ауа райының қалыптасқан жағдайына байланысты жолдарды қардан тазалау жұмыстары көзделіп отыр. Бұл мақсатта мекемемен қазіргі уақытта 2 автогрейдер, 2 погрузчик, 2 маз автокөлігі қар күрейтін күрегімен және 2 трактор МТ-82 және 2 тайғаққа қарсы материал себетін құрылғы дайындыққа келтірілді. Сонымен қатар 50 тонна тайғаққа қарсы материалымен 2 тонна жаға-жағамай қор дайындалды. Жауаптылардың айтуынша, ер техника бұзылып немесе қосымша қажеттілік туындай қалса, өңірдегі кәсіпорындардың құрылғыларын тарту көзделуде. Сондай ауа райының мәліметін тұрақты алу үшін Қазгидрометпен келісімшарт жасалған. Отырыста көпқабатты тұрғын үйлердегі істен шыққан 46 жедел саты да сөз болды. Қалалық тұрғын үй инспекциясы бөлімінің бас маманы Жасұлан Мұқашевтың мәлімдеуінше, бүгінде оның 14-ін ауыстыру үшін жобалық сметалық құжаттар жасақталған. Ал облыс әкімінің орынбасарын қалған 32 лифтінің жай-күйі алаңдатты. Жоспар қазақта тұрғындарға түсіндірме жұмыстары жүргізіп отыр. Бұл ғана шаңғыртуды бағдарламасы өте мүмкіндік. Алайда мына жасамайтын лифтілердің бәрін Алмагүл мөлтек ауданында бір кіреберісте 2 лифт тұр, соның біреуі жаңартылды, ал екіншісі қосымша тұр. Әзірге қажеттілік туындап отырған жоқ, бірақ жалпы бұнымен шектелмейміз. Жасамай қалғанда қосымша екінші болғаны жақсы деген түсінік жұмыстары жүргізіліп жатыр, аяқсыз қалмайды. Сондай ақ жиында 2020 жылғы шомылу маусымы қорытындыланды. Жыл басынан бері облыста 28 адам суға батып кеткен, оның арасында 6 бала бар. Жазатайым оқиғалардың көпшілігі ережені ескермей тыйым салынған жерлерге түсуден болған. Зейін Ерғали, Тілеуқабыл Ғұмаров, Атырау телеарнасы.